Алматыда байқаудан шеттетілген кинематографистер ұлттық киноны қолдау мемлекеттік орталығына өз өкпеленіштерін білдірді. Айтуларынша 270-ден астам ұсынылған жобаның жартысынан көбі байқаудың бірінші кезеңінен өте алмай қалған. Ал бұған жаңадан өзгерген заң себеп болды деп отыр. Көркем фильмдер мен анимациялық кинолардың авторлары бұдан басқа да өрескел қателіктер көріп жүр дейді. Қазақ киносының басы-қасында жүрген шығармашылық топ наурыз айының басында ұлттық киноны қолдау орталығы жариялаған байқауға қажетті құжаттарды тапсырыпты. Алайда бірінші кезеңнен кейін тек 130 өтініш қабылданып, қалған 153-і кері қайтарылған. Бұл салада жүргенімізге талай жыл болды деген азаматтар неліктен бұлай болғанын түсінбейді ал. Оның үстіне өзгертілген жаңа ережені ешкім ашып түсіндірмеді деп отыр. Жаңа бекітілген бұйрықтың ережесінде біз өтініш берушіміз, ол оғым өзгерген, біз қаражатты алушы болып тұрмыз да. Енді бізге сон айтып атыр да барсақ, біз мысалы 9-шы наурыз күні өткізіп тастағанбыз құжаттарымызды. Ол бұйрық 10-шы наурыз шыққан, бірақ күшіне 22-шы наурыз енген. Сонымен бірге 3-ші шарттың тармақшасын, яғни 3-5 күннің ішінде түзету енгізуге рұқсат берілетін тұсын алып тастау да үлкен күдік ұялатады дейді. Ал қазір байқауға қатысушылар үшін бұл мерзім өтіп кеткен. Құжатқа емес, сценарийге қаражат аламыз дегендер шығармашылыққа назар аудармай, ең бірінші құжатты алға шығарғандары түсініксіз деп ашулы. Жыл сайын әйтеуір жаңа заңдар шығарылып жатады. Бір жүйелі түрде жұмыс жүргізіліп жатқан жоқ. Мына біздің қазіргі қазақ киносын қолдайтын қордың жұмысы шындап келген кезде қазақ киносына қазір шынымен қиянат жасауда. Ал ұлттық киноны қолдау мемлекеттік орталығының маманы болса, конкурстың өзіндік ережелері мен қағидалары бар екенін айтады. Сонымен бірге ол туралы әрқайсысына жеке жазып жібердік деп отыр. Әрбіреуіне электрон поштасына қандай қателік жіберген туралы жазып жіберілген. Және олар бәрі сол күні келіп, осы жерге біздің басшылармен кездесті. Олардың жаңағы ең көп кеткен қателіктер сол кейбіреуінде патент жоқ авторский праваға. Кейбіреуінде жаңа қарызы бар, кейбіреуінде құжаттары толық емес. Бүгінде конкурстың бірінші кезеңі ғана аяқталған, енді екінші кезеңінде сараптамалық кеңестің алдында әрбір жоба ашық қорғалмақ. Қазіргі уақытта қабылданған 130 жобаның да барлығы бірдей байқаудан толыққанды өтті деген сөз емес дейді ұлттық киноны қолдау орталығының мамандары. Ал биыл кинематографтарды қолдауға 5 миллиард теңге бөлінген, оның жартысы өткен жылғы жобаларды қаржыландыруға жіберіледі екен. Бауыржан Жақсымбетов, Влад Шишко, Информбюро, Алматы.